Жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, армысыздар. Олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов кәсіпқой рейтингтегі үшінші жекпе-жегінде де жеңіске жетті. Кардифтегі бокс кешінде мажар елінің Габор Горбишпен кездесіп, ұпай санымен басым түсті, есеп 60-54. Алты раунд бойы өз басымдығын баш еткен қазақ спортшысы әзірше андеркартта өнер көрсетіп жүр. Түркия мен АҚШ арасындағы қарым-қатынас америкалық шіркеу қызметкерінің ісіне байланысты шиеліне түсті. Өйткені Анкара АҚШ-тың бұған дейін екі түрік шенеунігіне енгізген шектеу шараларына қарсы қарымта жауап қайтарды. Оған сәйкес құрама штаттардың әділет және ішкі істер министрліктерінің барлық есеп шоттарын бұғатталды. Еске сала кетейік, екі ел арасындағы кикілжің АҚШ-тың екі түрік министріне санкция қолдануынан басталды. Өйткені Вашингтонның мәлімдеуінше бұл шенеуніктер 2016 жылы Түркияда қызмет еткен Эндрю Брансон есімді америкалық пасторды күрт жұмысшысы партиясы және қоғындағы Гюленмен байланысы бар деп қамауға алуды бұйырған. Салдарынан пастор 2 жылға жуық түрмеде отырып, жақында үй қамаққа ауыстырылды. Осыған байланысты АҚШ алғаш рет НАТО-ға мүше елге санкция қолданған еді. Нәтижесінде түрік валютасы құнсызданып кетті. Бразилияда солшыл жұмысшы партиясы түрмеде жазасын өтеп жатқан бұрынғы ел президенті Луис Инасио Лула да Сильваны президенттік сайлауға кандидат ретінде ұсынды. Партия мұндай шешімді өзінің жалпыұлттық съезінде қабылдады. Енді солшыл партия өз үміткерін жоғарғы сайлау сотында тамыздың 15-не дейін тіркеуі тиіс. Алайда сарапшылар аталған орган партияның бұл шешімін қабылдамайтынын шығар деп отыр. Себебі заңға сәйкес қылмыстық байланысы жауапқа тартылған тұлға сайлауға қатыса алмайды. Еске сала кетейік, Бразилияның экс-президенті Лула да Силва сыбайлас жемқорлыққа байланысы сәуір айынан бері түрмеде жазасын өтеп жатыр. Ал социологиялық сауалнамаға қарағанда, егер ол сайлауға қатса, жеңіске жету әбден мүмкін. Ал елде президенттік, парламенттік және аймақ басшыларының сайлауы қазанның 7-сіне белгіленген. Ресейдің Красноярск өлкесінде апатқа ұшыраған Ми-8 тікұшағы қара жәшіктері табылып, Мәскеуге зерттеуге жіберілді. Қазір оқиға байланысты тергеу жүріп жатыр. Ресми өкілдердің мәлімдеуінше Ми-8 тікұшағы 100 метр биіктікте қатарласа ұшып келе жатқан жүк тікұшағының қалағын іліп кетіп жерге құлаған. Салдарынан тікұшақтағы 15 қызметкер мен 3 экипаж мүшесі қаза тапты. Ал екінші тікұшақ апатты жағдайда жерге қонған, бірақ ондағы экипаж зардап шекпеген. Айта кетейік, төтенше оқиға Красноярск аймағындағы Игарка қаласынан 180 шақырымдай жерде болды. Екі тікұшақтың бірі Роснефть мұнай компаниясының ауысыммен жұмыс істейтін 15 жұмысшысын әкетіп бара жатқан. Билік өкілдері қаза тапқандардың отбасына 2 миллион рубль көлемінде өтемақы төленетінін жеткізді. Сондай-ақ 6 тамыз аза тұту күні болып жарияланды. Для расследования причины и условий. Қазір оқиға орнында тергеу топ жұмыс істеп жатыр. Қылмыстық іс бойынша апатқа әкелген барлық себептер тексеріліп, анықталатын болады. Үндістанның Ассам штатында нөсер мен су тасқынынан 60 мыңнан астам адам зардап шекті. Тағы 10 мыңнан астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Ақпарат құралдарының хабарлауынша олардың барлығы 35 лагерге орналастырылған. Ал аймақта су тасқыны мен лай көшкінінен 38 адам көз жұмды. Табиғат апатынан ең көп зардап шеккен Сивасгар мен Голахат аймақтары. Тұрғындардың көбі үйдің шатыры, талдары мен электр бағаналарының құлауы және найзағай соғудан көз жұмған. Қазір апат аймағында құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Ресми дерекке сүйенсек, биыл жыл басынан бері Үндістанда су тасқыны, дауыл және лай көшкінінен 1,5 мыңнан астам адам опат болған. АҚШ қосымша тарифтер енгізген жағдайда Қытай жағыда құрама штаттардан әкелінетін тауарларға жаңадан баж салығын салады. Бұл туралы Қытай Халық Республикасының сауда министрлігі хабарлады. Америкадан келетін жалпы құны 60 миллиард долларды құрайтын заттарға 25, 20, 10 және 5% көлемінде баж салығы салынады. Мекеме 5 мыңнан аса тауардың тізімін жариялады. Айта кету керек, мұның алдында АҚШ Қытайдан әкелінетін мыңнан аса
тауарға баш салығы енгізілетін жарелаған. Вашингтон бұл ретте Қытайды зияткерлік мешке қатысты айыптаған болатын. Бұған жауап ретінде аспанасы елі Ақштың 106 тауарына 25% салық салды. Мамырда қос тарапта сауда соғысын тоқтатамыз деп келіскенмен, шілдеден бастап жаңа тарифтер күшіне енді. Ақмола облысының Аршалы ауданында жыл басынан бері 500-ден астам адам жұмыспен қамту орталығы арқылы екі қолға бір күрек тапқан. Олардың 400-ге жуығы тұрақты жұмысқа орналасса, қалғаны маусымдық еңбекке жұмылдырылды. Бұдан бөлек үй жанынан кәсіп ашып, өзін өзі жұмыспен қамту отырғандар да жетерлік. Аршалы ауылының тұрғыны Мырзабек Нұрлан осыдан 4 жыл бұрын жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы 3 миллион теңге несие алып, газдабылы өндірісін бастап кеткен. Бүгінде ол 4 адамды жұмысқа алып, ауданды құрылыс материалымен қамтамасыз етіп отыр. Жақында осы кредит бітеп, соның жұмыспен қамтуымыз жақсы екен, көп пайдалы екен, пайдасы бар, жоқ емес. Сол ауылдарды қамтамасыз еткен жалғыз мен. Енді басқа да шағын орталық ашу ойда бар, енді может бір мал шаруашылығы ма, может басқа да или магазин ба, сондай ойымда бар. Жер тарлау, енді жер сәт кеңейтетін ойымда бар осы. Ауданда жұмыспен қамту бағдарламасының 4 бағыты бірдей қарқынды жүзеге асырылып келеді. Мәселен, жыл басынан бері жастар тәжірибесіне 16 жас маман жіберілсе, 56 жергілікті тұрғын қайта даярлау курстарынан өткен. Олардың барлығы дерлік жұмыспен қамтылды. Ал бастау бизнес бағдарламасы бойынша 75 адам кәсіпкерлік негіздерін оқыған. Бүгінгі күні бізде олардың 4-теуі жалпы сомасы 11 миллион теңге шағын несие алды. 15 адам несие алу үшін құжаттарын дайындап жатыр. Ал 8 адамның құжаты қазір кәсіпкерлікті дамыту қорының қарауында. Сондай ақ бил ауданда ерекше бизнес жоба ұсынған 10 шақты адамға 240 мың теңгеден қайтарымсыз қаржы бөлу қарастырылған. Жұмыспен қамту бөлімінің арқасында 3 айлық курстан өттім парикмахердің. Соны оқып бітіріп, енді бастау бизнес арқылы 20 күндік курсын бітіріп, бизнес план жобасын қорғап шықтым, енді грантқа тапсырып жатырмын. 240 мың соны алсам, соны бастап аржағын дамытам деген ойдам. 30 мыңға жуық халқы бар Аршалы ауданды қазір шағын кәсіпкерлік кең қанат жайып келеді. Сондықтан мұндағы бизнес нысандарына аспа, шаштараз, дәнекерлеуші, тігінші және басқа да жұмысшы мамандықтар ауадай қажет дейді мамандар. Ал осындай кәсіпті меңгерем деген жұмыссыз азаматтарға жан жақты қолдау көрсетіледі. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Ақтөбеде жастардың құрылыс жасақтары жыл бойы жұмыс істейтін болды. Бұрын олар тегі жаз маусымында ғана еңбекке тартылатын еді. Жалпы өңір студент жастарды жұмыспен қамту жағынан көш бастап тұр. 14 жыл ішінде жасыл ел мен атамекен құрылыс жасағында 50 мыңнан астам студент еңбек етті. Бұл жобаға жұмыссыз жүрген жастар да қатыса бастады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Құрылыс жасағында қыз балалар аса ауыр жұмыстарды атқармайды. Оларға кірпішті реттеп жинау, әктеу мен сырлау сияқты міндеттер жүктелген. Ал ер балалар күрделі жұмыстарға көмек береді. 18-19 жастағы студенттер осылайша өз еңбектерімен ақша тауып жүр. Ай сайын үзбей жалақыларын алады. Екінші курс студенті Арайлым Серік қызы екінші жыл қатарынан жұмыс істеп жүр. Бір жағынан еліме деген үлес қосатын болсам, екінші жағынан ата-анама қаржылай көмек көрсету жағынан жұмыс жасап жатырық. Яғни біздің жалақымыз айына 55-60 мың аламыз. Осы жылы мен, яғни осы екінші ай істеп жатырмын. Жалпы бұл үш ай каникул кезінде істелетін жұмыс. Студенттерге ең тиімді жұмыс болып табылады, өйткені бұл жердің жұмыстары ауыр емес. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша үй салып жатқан құрылыс компаниялары жыл сайын студент жасақтарына жұмыс береді. Бұл жоба олар үшін де тиімді. Ұсақ түйек жұмыстарға жастар қолғабыс етеді. Ай сайын біздерге 30 студент келеді, үйлерінде жатпай ата-аналарына қолғабыс береді бір жағынан өздеріне де студенттер болғасын киімдерін салмақ-салмай ата-аналарына киімдерін, кітап құралдарын өздеріне алады. Біздің компания қазір 8 подъезді 216-дан 2 үй салып жатыр 3-ші микрорайонда. Былтырғы 2017 жылы Ақтөбе облыстық штабы республика деңгейінде бірінші орын иеленді. Ішкі саясат басқармасы арқылы, табиғатты қорғау ресурстар басқармасы арқылы, құрылыс басқармасы арқылы 5500 жасты жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Қазіргі таңда 4,5-тан астам жастарды жұмыспен қамтып болдық.
на тамыз айына 650 жасты жұмыспен қамтамыз деп жоспарланып отыр. Жыл бойы жұмыстатқа жұмысшы жастарымыз. 16 жастан 29 жасқа шейін біздер жыл бойы жұмысқа ала береміз. Биыл жастар лагерлердің аумағын абаттандыруға атсалысты. Сондай-ақ, бірнеше әлеуметтік жобаның іске асуына көмек берді. Бұдан бөлек, қаланың жасыл белдеуін жаңғыртуға және көше тазалығын қадағалауға қатысып жатыр. Еңбек маусым аяқталған кезде 80 үздік студент Астанаға қыдырып барады. Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе хабар 24. Баянауыл ауданында экологиялық велотуризм жобасы жүзеге асып жатыр. Шәкен Айманов атындағы жалпы орта білім беру мектеп-интернаты әлеметтік инвестициялар бағдарламасы бойынша 1 миллион теңге көлемінде кіші грант ұтып алған болатын. Бұл қаржыға алынған 15 велосипед қазір оқушылар үшін табыс көзіне айналған. Күн сайын велосипед мінген бір топ жеткіншек Сабынды көлдің маңайын тұрмыстық қалдықтардан тазартуға шығады. Ойын баласы үшін бұл қиын жұмыс емес. Еңбектің арқасында 30 мың теңге айына жала қалып, ата-аналарына көмектеседі. Қазіргі кейінгі уақытта туризм саласы Баянауылды өркендеп келеді. Соған байланысты бізге туристтар көрші облыстардан да көп келіп жатыр. Соған байланысты біз келешекте жаңа түскен қаржыға табыс көзін тауып, велокөлік түрлерін көбейтсек деген ойда бар. Велотуризм жобасы ерекше қызығушылық тудырған. Жұмыс істеуге ниет білдірген оқушылар саны өте көп. Ұстаздар бұл бір жағынан балаларды патриоттық тәрбиеге баулыйды дейді. Өйткені күннен күнге ластанып бара жатқан экологияны құтқаруға атсалысады. Біз осы акция бойында өзіміздің туған өлкеміз Баянауылды тазартуға да өте үлкен үлес қостық. Біздің Баянауыл курорттық зона болғандықтан бұл жерге туристтар және қонақтар көп келеді. Және олардан қалған қоқыстарды біз жинастырып, Жасыбай көлінің маңында велосипедтерді жалға берген болатынбыз. Сол велосипедтерден біз үлкен табыс таптық. Ол табысты біз оқушыларымыздың еңбек ақысын төлейміз. Әлеуметтік жағынан қорғалмаған бізде халықтар бар ғой. Мысалы, көп балалы отбасылар, жалғызбасты ата-аналар, сондай отбасылардан біздің балаларымызды жұмыспен қамтып. Экологиялық велотуризмнен түскен қаржыға мектептегі инклюзивті сабақ өткізілетін кабинет жасақталған. Көрнекі құрал ретінде шағын күйіз үй сатып алыныпты. Артылған қаражат мектепке жол акциясының есеп шотына түседі. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Меницкий, хабар 24, Павлодар облысы, Баянауыл ауданынан. Шығыс Қазақстан облысы жаңа елдімекенінің тұрғындары өз күштерімен балалар саябағын жасақтады. Туған жерін көркейту үшін ауыл жастары 5 миллион теңге жұмсаған. Саябақта орындықтар қойылып, спорт жабдықтары алтыбақан, сәулет ескерткіштері орнатылды. Қазіргі таңда коммуналдық қызметкерлер көгалдандыру жұмыстарымен айналысып жатыр. Саябақ аумағында жүздеген гүл отырғызылды. Айта кету керек, Жанай ауылында туған жер бағдарламасына мешіт пен хатымхана салынған. Бүткіл ауылдың жастары осы саябақты салды міне. Ол енді әлі біткен жоқ бастамасы. Алдымыздағы тұрған жұмыс, ол бір тұрғын үйіміз бар. Соны местный ауруханаға осы заманға сай стандартта соны жөндегелі жатыр. Жамбыл облысында 288 кітапхана болса, олардың қорында 4 миллионнан астам кітап бар. Оның 243 мыңы Шоқан Уәлиханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасына тиесілі. Оқырман мен кітап арасын жалғастырушы мекемеде 5705 кітаптың электрондық нұсқасы жасалды. Цифрландыру жобасы аясында мекемедегі 10 мыңнан астам құнды кітаптың 5588-і. Шоқан асулары бағдарламасы бойынша 40 кітап. Жергілікті ақын жазушылардың 77 жазбасы электрондық жүйеге көшірілді. Әзірге кітапхана қызметкерлері 20-шы ғасырдың ортасына дейінгі шығармалармен ақын жазушылармен келісімшарт жасалған кітаптарды цифрландырып жатыр. Әр кітапты сканерлеу оқулықтың қалыңдығына байланысты. Мәселен, 300 бетті кітапты сандық форматқа көшіру үшін шамамен 2,5 сағат уақыт керек. Цифрландыру дәуіріне енген кітапхана ұжымы бүгінде 3 бағытта жұмыс істеп жатыр. Енді бірінші бағыт бойынша айтып кететін болсақ, әлеуметтік серіктестік деген бұл жаңағы жоғары оқу орындарымен, үкіметтік ұйымдармен және де үкіметтік емес ұйымдармен тығыз байланыс. Ал екінші фандрайзинг бағыты деген кез келген
кітаптың авторы бізге кітапханаға өздерінің кітаптарын тегін беріп жатады. Ал енді үшінші бағыт бұл public relation деген бағыты, бұл өзіміздің бақ өкілдерімен тығыз қарым-қатынас жасауда. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.